Қайырлы күн, 6 сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 36-37 беттерді талқылайтын боламыз. Ендеше бастаймыз. Vocabulary exercise 1. What's wrong with each person? Find 6 illness in the word search. Яғни мына жерден біз 6 адамға не болды дейді. Мына суреттегі 6 адамға не болды дейді. Соны жазамыз және де мынау берілген кроссвордтың ішінен сол сөздерді табуымыз керек. Then use these words to complete the sentences under the correct picture дейді. Енді бірінші, яғни тісін ұстап тұр, иә? Яғни бұл жерде Канат's got a toothache. Қанаттың тісі ауырып тұр дейді. Келесі екінші, Laura's got an cold. Оған суық дейді. Яғни түкіру, иә? Келесі үшінші, Gemma's got sore throat. Сайыр емес, sore болады мына жерде. Келесі төртінші, Mark's got a car. Ода жөтел дейді, иә? Бесінші, Lucy's got a stomach ache. Оның іші ауырып тұр. Алтыншы, Claire's got an earache. Оның құлағы ауырып тұр. Енді осы сөздерді мына таблицадан тауып белгілейміз оқушылар. Келесі екінші тапсырма exercise 2 complete sentences A till E. Яғни бұл жерде біз 5 сөйлем берілген және де мына жерде бізде әріптермен 5 сөйлем берілген. Енді солардың бір-бірінен сәйкестендіру жасамыз керек. Енді add, enjoy, get, drink, put деген сөздерді қолдануымыз керек. Біріншісінде to treat a headache бірде е болады. Яғни have some lemon juice to add rid of the pain. Яғни осылай бірді екі сөйлемді бір-бірімен жалғастырамыз және бос орнына мына қасында тұрған сөзді, қасында тұрған етістікті жазамыз. Так, келесі екінші to stop a nasty cough, exercise some hot chocolate деп жазамыз осылай. Келесі екінші жаттығу, одан кейін үшінші жаттығу бізде 37-ші бет. Exercise 3 complete the sentences with words from the list. Бос орындарға мынау сөздерді қоямыз, яғни home, feel, tasty, exercise, close сөздерін. Бірінші, try this soap, it's really tasty. Екінші, Нұрислам tries to exercise every day in order to stay healthy. Үшінші, I always keep some vanilla extract close at hand in case I get a toothache. The fourth, there are lots of home remedies that you can make yourself for free. The fifth, you will feel much better if you eat healthily and exercise more often. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі төртінші жаттығу exercise 4 fill and wait, diet, late, food, drinks, breaks to make phrases. Мына сөздерді қолданып сөз тіркестерін жаса дейді, иә? Біріншісі balanced diet. Екіншісі junk food, put on weight, sugary drinks, stay up late, take short breaks. Келесі бесінші жаттығу exercise 5 use the phrases from exercise 4. Төртінші жаттығудағы тіркестерді қолдан to complete the sentences сөйлем құрауға дейді. Бірінші don't drink too many sugary drinks, they can damage your teeth. Яғни көп қантты және де яғни тәтті сусындарды көп ішпе дейді, иә? Яғни ол сенің тісіңе зиян келтіреді дейді. Екінші, one shouldn't stay up late every night because he is always tired in the morning. The third, if you don't exercise, you might put on weight. It's important to take short breaks when you are working hard. Егер сен шаршаған кезде кішкене демалып алсаң болады дейді. Бесінші, Sue is not healthy because all she eats is junk food. Sue ол денсаулығы мықты емес дейді, себебі ол өте көп junk foodты жейді дейді, яғни пайдасыз тағамдарды, иә. Алтыншы, having a balanced diet is important for good health. Дәл осылай жазып аламыз оқушылар. Келесі алтыншы жаттығу exercise 6 complete the sentences with the adjectives in the list. Яғни осы бос орындарға мынау сын есімдерді қоюымыз керек.
I've got a terrible headache. Менде өте ужасный бас ауруы болып жатыр дейді. Why don't you take a painkiller? The second. Екінші. Hot tea is really good for treating sore throat. Яғни осы сөздерді оқушылар бос орындарға қойып жазып аламыз. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7. Complete the sentences to make them true about you. Өзіңе қатысты етіп осы сөйлемдерді аяқта дейді, иә? Мен мұнда мысал ретінде құрадым. Сөйлемдерді оқушылар өздерің жазсаңдар да болады. Бірінші. I take a painkiller when I have a headache. When I have a cold, I drink lemon and honey tea to feel better. Егер маған суық тисе дейді, мен лимон және бал қосылған жылы су ішемін. Сонда мен өзімді жақсы сезінемін дедім. I exercise 3 times a week. Мен аптасына 3 рет жаттығу жасаймын. I eat junk food very rarely. Мен junk foodты өте сирек жеймін. When I feel tired, I have some hot tea. Мына жерде қате кететін себебі оқушылар менде қасында тұрған әріптер басылып кетеді, сондықтан кішкене қате кетеді. 6-шы. When I feel stressed, I eat some chocolate. Егер менде стресс болса, мен бірнеше шоколадтар жеймін деп мысал ретінде жаздым. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.